Түркістан облысындағы Көлдірмен Сырдария өзенінде аққулар келді. Сырдария Түркістан өңірлік табиғи паркі, Ащыкөл көлінде аққулар. Қанаттыларды Сырдария Түркістан өңірлік паркінің қызметкерлері байқап, ұялы телефондарына түсіріп алған. Мамандар күн суытқанда жететін жыл құстарын еліміздің солтүстік өңірлермен Ресейден ұшып келгенін айтады. Себебі оңтүстіктегі өзен көлдердің бетіне мұз қатпайды. Азық қоры жеткілікті болады. Сұлулық символы болған қанаттылар ерте көктемде наурыз айында қайта ұшып кетеді. Оңтүстікте биылғы қыстың жылы болуына байланысты сондай-ақ бәйшешек гүлдеп жатыр. Көктемнің жаршысы саналатын қыр гүлінің қаңтардың алғашқы 10 күндігінде бой көрсетуі ерекше құбылыс. Демалыс күндері өңірде ауа температурасы +14 градусқа дейін көтерілген.